Астана опера театрының артистері музыкалық қиылыс атты концерттік бағдарламасын ұсынды. Онда елімізге белгілі скрипкашы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Астана опера симфониялық оркестрінің солисі әрі концертмейстері Бағдат Әбілханов музыкант достарымен өнер көрсетті. Кеш қонағы Қырғызстанның халық артисі Эрнис Асаналиев болды. Сегодня на сцене Астана опера в камерном зале. Бүгін Астана опера театрының камералық зал сахнасында әйгілі классиктердің туындылары орындалатын болады. Мысалы, Бахтың концерті, оркестрмен орындалатын концерт ми мажор, испаниялық композитор Сарасатаның Аналузский роман шығармасы және Салют де Амор. Алдағы уақытта екі ел музыканттары достық қарым-қатынаста жұмыс жасайтын боламыз. Себебі өнер адамдарының достығы арқылы екі елдің бірлігі, өзара қарым-қатынасы нығая түсетініне сенімдімін. Өмірде бұдан жақсы еш нәрсе жоқ деп ойлаймын. Сазды әуендер кешінде, сонымен қатар скрипкашы Айсұлу Байкенова мен Евгения Каримова, виолончельді Ермек Құрманаев, фортепианошы Анара Камелинова және Астана опера камералық оркестрі өнер көрсетті. Өнерпаздар әлемге әйгілі классикалық музыка авторларының белгілі туындыларын орындап, елордалық көрерменнің ыстығы ықыласына бөленді. Сарыарқа халық музыка ансамблі елордада Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арналған ауқымды концерт ұсынуды жоспарлап отыр. Әуезді кеш 3-ші наурыз күні өтеді. Астаналық филармония артистері барша қазақстандықтарға белгілі арыс жағасында ана туралы жыр композицияларын және басқа да хит әндерді орындайды. Музыканттардың айтуынша кеш бағдарламасына автордың сирек шырқалатын шығармалары да енеді. Қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдық юбилейіне байланысты осындай үлкен концерт ұйымдастырған жайымыз бар. Және сол концертте орындалатын әндер енді әдеттегідей әрине халықтың жақсы көретін жаңа арыс жағасында жаңа тағы да басқа әндері бар. Соларға солармен қатар біздің халқымызға естілмеген әндері де бар. Сол әндерді де біз іздестіріп сол жаңа біздің ансамбльдің филармониямыздың репертуарына қосамыз деген үміттеміз. Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығына орай музыканттар елордалық өнерсүйер қауымды түркі әлемінің әуендері концертіне шақырады. Шара 9 сәуірде өтеді деп жоспарланған. Артистердің айтуынша, түркі тілдес халықтарды ортақ тарих қана емес, музыка да байланыстырады. Ал мамыр айында ұжым белгілі күйші Қаршыға Ахмедияровтың құрметіне салтанатты концерт өткізбек. Жұмат Шанин атындағы Шымкент қалалық академиялық қазақ драма театрының әртістері Мұхтар Шахановтың «Танакөз» поэтикалық драмасын ұсынды. Қойылым камералық форматта сахналанды. Көрермен 70 минут бойы «Танакөздің» тағдырына алаңдап, махаббатты достық үшін құрбан еткен қызбен бірге мұңайды. Өзі жас болса да ақылы ұшаң теңіз, даналығы бар. Ол өсе келе үлкен дана бір елді басқаратындай әжептері үлкен азаматша болып өсетін қыз. Сондықтан да өзінің махаббатын қиып, өзінің болашағын ойлап, өзін жақсы көретін адамына бақытты сыйлап кету ол қазірдің заманда да кемде-кем адамның қолынан келетін дүние деп есептеймін мен. Мұхтар Шахановтың «Танакөз» поэмасының сахналық нұсқасы 1993 жылы жазылған. Қойшы режиссер Қуандық Қасымов аталмыш туындыны болған дейін Ақмола және Жамбыл облысының көрермендеріне ұсынды. Қазіргі уақытта мына жастарымызға болмаса өзімізге де керек нәрсе ол достық, таза адал достық, махаббат сезімі ұмытылып бара жатыр ғой көбінесе. Біз соның бәрін таптап кетіп бара жатқан сияқтымыз, сондықтан да осы тоқтап қарайықшы, көрейікші не болар екен деген әңгіме айтайық деп. Сондықтан мынау оның үстіне осы кейіпкерлер бар осы театрда. Сол кейіпкерлер бар болғандықтан сол адамдарға лайықтап жұмыс жасау процесі ол режиссердің өзінің міндеті. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 17 қаңтар күні Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында «Итальянская страсть» концерті өтеді. 17 қаңтар күні Жантөрин атындағы Маңғыстау облыстық музыкалық драма театрының труппасы «Диоген мен Ескендір» спектаклін ұсынады. 18 қаңтар күні Қарағанды музыкалық комедия театрында симфониялық музыка концерті өтеді.